Пүйлчу нырарызындағы түрксой пірігі Семен Прокопьевич Кадышевтың чылын чарлыпсын. Амды түрк тілік болғыны хазныды саблық хайжының адын честіп арлерлар. Кен байрамны асчат Пүркічуптың князі Владимир Штыгашев. Саблық хайжының шырсунды тізін байрамнығы чыл олым алғым танықтылар. Иди кижега уинда Семен Кадышев там тахпахтары, алптарны махтарны мушкиры, кибельстеры, толдырылғынар. Тиксы республика данчилган чон Кадышев там адның культура кынынын, паза Владимир Чаптыков там адның филармонинын чаячуй мэлеріне, икі хакас театрның артистеріне, эзіг айы сапстарын айы бин тұрғынар. Артистер алптарны махтарны амғы тусқа келістіра, өз аймақты читірпергінар. Кибірлі чатхан хағып, хайлап, анан хости хығырып, пазы ойын оңдайынан чоқтып. Пазы ем хыныр айтыс оңдайынан көгіліп, тақпық салғаны болған болар. Ойын олуғ көдірлісті ертпарған. А менің ажым Евдокия Прокопьевна, Семен Прокопьевича, пежезі бұл шадыр. А менің ол ажым, ол ұмақтарны, периодические постарны, көбізін пілжен оқыпысқа, иірді, бұрайжы, азыры, бірайын мақтарны, шоқтажан ол қадет ел, басшан бесменес пілбе жан. А вот піде тозы қадет қозының сағыны, піде папамет пысқа шоқтажан, ұндақ немені. Но мақтарын Семен Прокопьевичтің. Ойын соның саблық хайжыны мақшыдыңар фильм көст бергенер. Чоқшыладылған фильм хайжының чұртыс жолының арпылған. Аның Хакниялиның тоғын жылары темнен көздік азылған. Мінді көрік жілерге Семен Кадышевтың сомнарын, пос қолының пасқын тақпақтарыны, намақтарыны, чархасықын кенділеріні көрбаларға оңдай болған. Илбек хайжы 30 азыра алыптығыны мақ білген. Аны СССР-нің писателер пірігізіне алғанар. Ученыйларның сұлтанда Семен Прокопьевичтің нымықтары Хакниялиның чиндызынды хайрылыл халғынар. Бүл байрымнық жылды пірсі чарха сғарылар. Аға хозы Семен Кадышевға чарыдылған чилығылар, марығылар, ерлер, тексі хакаседа, ирттер.